түркістан облысында тұрғындар синтетикалық есірткіні жасырын өндіріп келген екі азамат есірткі құралдарының кезекті партиясын дайындау кезінде құрықталған он бірінші шілде күні ұлттық қауіпсіздік комитеті прокуратураның үйлестіруімен синтетикалық есірткі өндірісі бойынша жасырын зертхананың жолын кесті зертханадан алпыс келіден астам психотроптық зат және екі жарым тонна прекурсор сондай ақ синтетика дайындауға арналған жабдықтар алынды қазір сотқа дейінгі тергеп тексеру жүріп жатыр айта кетейік көрсетілген қылмыс үшін он бес жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған есірткі құралдарының кезекті партиясын дайындау кезінде екі жергілікті тұрғын ұсталды қылмыстық кодекстің 297-ші бабының үшінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде қылмыстық процесстік кодекстің 201-ші бабының бірінші бөлігіне сәйкес өзге де ақпарат жәрі етілуге жатпайды